Мәжіліс және мәслихат депутаттарын сайлау барысында экзит-пол әлеуметтік зерттеу жоспарға сай жүргізіп жатыр. Қызылорда облысы бойынша 58 сайлау учаскесінде 4 қоғамдық институттың өкілдері сайлаушылармен пікірлесіп жүр. Арнайы оқытылатын 60-тан астам әлеуметтік зерттеу жүргізуші дауыс беру аяқталғанша сауалнама алумен айналысады. Сайлаушылардың берген ақпараттары анонимді түрде сақталады. Әзірге экзит-полдың өткізілуіне қатысты даулы мәселе тіркелген жоқ. Сайлаудың болжамды нәтижелері түнгі 12-ден кейін жарияланады. Сауалнама негізі респонденттің ұлтына қарай жүргізіледі. Қазақша болса қазақша, орысша болса орысша жүргізіледі негізі. Егер респондент жауап беруден бас тартқан жағдайда, оған ешқандай да қинау жоқ. Ары қарай еркіне жібереміз де, бірақ бас тартқандар санын біз арнайы өзіміз санап отырамыз. Арнайы бланкіге белгілеп отырамыз бас тартқандардың санын. Сайлаушыларға келумен, санаумен айналыспаймыз. Біз тек қана шыққан адамнан сұрақ қою арқылы жауап аламыз. Енді өзінің уақыты бар, белгіленген, сол уақытта осындай адамды қамту керек деген тапсырма бойынша сол респонденттерді қамтып жұмыс жасаймыз.